ғайбат, өтірік, өсек, жала жабу, тағы басқа біреулердің айыбын ашу, білмеймін, біреулердің басындағы проблемаларын айтпаңыздар. Біреудің басындағы сынақны мына жақта қазір шай ішіп отырып, өсек қылып айтып отырсаңыздар, ғалымдар айтады, егер қаласа, Алла Тағала соның сынағының дәмін саған таттырады деген. Бірақ саған ауыр болады деген ол сынақ. Өйткені сен көтере алатын сынақ ол емес қой. Сен көтере алатын онысы өзіңнің сынағың бар. Енді ана біреудің басындағы проблемасын сен мына жақта өсектеп айтып отырсаң, қазір әңгіме қылып, үстінен күліп отырсаң, қаласа Алла соның дәмін таттырады саған деген да. Дәмін татып көр, қалай екен көрсейсің де деп. Сол керек па саған дейді. Көрдіңіз ба? Ол керек емес. Демек, бұндай нәрсенің бәрінен аулақ болу керек. Міне Пайғамбар айтқан хадисті біз отбасымызда да бәр жерде қолданайық. Оның расында не дейді? Ман кана юмину биллахи вал яумил ахир фалякул хайран ау ла ясмут. Кім Аллаға қиямет күніне иман келтірген болса, хайырлы сөз сөйлеп жүріңіздер, болмаса үндемей жүріңдер деп жатыр Расулалла. Бүткіл жерде қолдан бұны.